Ахмет өлсе де, Ахмет өлгеннен кейін бірнеше сотталады, соның бәрінде мәдрисапа жүреді. Мысалы, анау Қарқаралыдағы 1909 жылы сотталғанда, ең бірінші генерал-губернаторға арыз жазған мәдрисапаға. Сонда атап тұрып жазады. Менің күйеуім Ахмет Байтұрсыновтың ешқандай жазығы жоқ. Босатуын сұраймын. Сонда жазылған арыз мәтініндегі бірнеше сөзде күйеуім деген сөз бірнеше рет қайталанды. Патрисаны Қасым Тоғызақов деген Қостанай көлемінде айдық журналист кісі болды. Сол кісі бір түнде алып келген екен арбада, арбамен. Сол кісі алып келгеннен кейін жаңағы жеңгесіне айтқан, мына кісіні мен білесің ғой Ахмет Байтұрсыновты. Сол кісінің жолдасы Қостанайда ешқандай қараусыз әр жерде жүрген жерінен алып келдім. Аузыңнан шығарма деген. Если аузыңнан шығаратын болсаң, сен де кетесің, мен де кетем. Сотталып деген. Өзім келіп бір күн алып кетем, оған шейін осы кісіні үйіңде ұста деген. Жаңа Патриса әжемізді.